Bilim beri ministerlik деген өтө өтүрүк жалган министрліктердин бир. Энди ал бизнес саласы. Анын биринчи тамы. Один дома анда солай көрдүк кой. Баз эмес. Ар жаңа жыл сайын көрөм мен салы мен. Эй, эмне чөп? Прям кызык фильм бул. Булмайды басынан баштап өтүп, бычты актёрлорду ойномайды анаш. Бычын чыгарууга калай болот десе, казыр Казакстан сборунун улуттук курамасынын бычын чыгарып отур го. Кап, кызыл режиссер болуп кетсе, Аш Мырзабаева. Мен өзүм художник деп санайм. Мен ул тулгалар зерттөөчү деп санаймасын. Вот мәселе сөтө го. Иш ким ойлого карсы билдирмей то мен өзүм ойлой берем го болду. Э, кулосуга айтууга. Бизде кулумуз соган күлөгө. Уф, менде гана эмес экен го. Армысыздар, құрметті ТТБ бағдарламасының көрермендері, мінекей кезекті шығарылым келіп жетті. Мырзалар бәріміз ақылдасып, бүгінгі тақырып бір ерекше тақырып қойғымыз келіп отыр. Бүгінгі тақырып таңдаған Қуаныш Мырза десең. Негізі өйткені бүгінгі ерекше тақырып көбінесе адамдардың жазған жақсы көреді ғой сториздері ше. Достар айтыңдаршы, қандай фильм көруге ұсынасыңдар? Достар бір мотивационный бір ұйқы жоқ еді өзі бір андай мотивационный бір ерекше фильм, адамға әсер ететін фильм ұсындаршы деген сияқты. Жалпы адамдар өзі анау визуал, кинестетик және аудиалық бөлінеді ғой үш деңгейде көбінесе. Дискреция. Ғылыми түрде тағы сондай бар екен. Қалай? Логика. Логика ма? Логикалық түр деген ба? Сосын соған төртеуінен де ма? Жоқ. Визуал мен дискретик. Сол сияқты кейбір адамдар арамызда енді өткенде кітап тақырып өте жақсы өтті біздің көрермендер үшін. Кәдімгідей біраз қандай кітаптар оқу керек біреулер тіпті скриндарын шығарып тура сол сияқты бүгін фильмдердің скриндары көп болатын сияқты. Мына фильм, ана фильм деген сияқты. Жалпы қазір қандай фильм көрдіңіз Қуаныш Мырза? Мысалы өзіңіз бір мотивация беретін, шаршағыңыз негізі фильм мотивация бере ме сізге? Так, мен фильм көрмеуге көп болды. Мен негізі сериал ма, ол бәрібір ол жерде. Мен жақсы көретін сериалдан шығып қалды, или бітіп қалды ше. Ана миллиарды бар, күтіп жүрміз. Қашан шығады деп, миллиард супер биыл шығатын шығар. Миллиарды бар. Сосын барып, сіз осы миллиарды көп айтасыз ба? Осы мен несімен айтасыз сіз миллиарды? Миллиарды деген сериал. Акселератордың несі бар, одан кейін Венди сияқты персонаждар прям маған қатты ұнайды. Сосын форс мажоры бар еді, олды бітті енді оны. Ол сіздің ең сүйікті сериалдарыңыздың бірі? Ең сүйікті сериалдарым бірі Харви Спектр, Лексус. Мен содан бері жақсы көремін. Сол машинадан бері. Одан кейін барып Во все тяжкие. Прям тоже мықты фильм. Прям маған ұнайды. Өзім мен ұнатпай көремін, бірақ сол кейін Призм Брейк бар еді, жоқ қуып кетті олар аяқ жағынан. Шайып кетті. Бабек па? Бычыт болып кетті уже. Бір сериалдың бычын шығаруға қалай болады десе, қазір Қазақстан сборының ұлттық құраманың бычын шығарды отыр ғой. Жоқ, ол как раз таки Побег сериалының түсірілуі тобы деп ойлаймын. Оказывается, көріп жүрген, блин, қазір көрмеулер көп болды. Қазір мен көп нәрседе интервью көріп жүрмін. Подкасттар көріп жүрмін. Бірақ не? Бірақ менде жаңағы не ішінен, менде аудиалмен қандай дейсіз? Визуал, кинестетик, дискрет. Дискрет. Мен білмейді екен өзім кім екенімді, сол қазір түсіндім. Ол сонда оның разницасы не оның? Ол несейді? Аудиал деген аудионы тыңдайды, визуал көреді. Кинестетик ұстайды. Кинестетик әрекет арқылы дискрет логиканы түсінсе болды. Мен сондай кім осым. Осы екеуі. Мысалы, сізге қандай фильмдер ұнайды? Менде фильм көп көрмеймін негізі. Интервью көремін көбінесе. Мысалы, жарайды интервью видео форматында. Ол да бір. Қандай интервью? Маған ұнаған сериалдардың бірі ол Кремниевая долина. Кішкене бір пошлы сериал, бірақ Кремниевая долина, Силикон долина. А, Силикон долина, иә. Кремниевая. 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 Кремниевая, иә? Бірақ орысшасында Силикон долина дейді ғой. Сериал дейтін болса қалай дейді қазір? Жоқ, орысша десе негізі дұрысы Кремниевая долина. Ағылшынша Силикон Валли. Иә, иә, иә. Кремниевая долина. А менде қараған кезімде Силикон долина. Жоқ, бізде де Силикон долина деп айтады да негізі, бірақ негізі Силикон деген ол не ғой? Кремний. Орысша Кремний, иә? Біздікі просто дұрыс беріп отырмаған. Бірақ не фильм сол сериал сол беріп отырған. Силикон долина деп отырған. Көрген шығарсыздар, күшті сериал негізі. Жаңадан бір стартап басталады. Қалай дамытып, қалай инвестиция тартады, қалай бір безбашыңыздың артында жолдары болып кетеді деген сияқты. Содан кейін екінші қазір бір шақ сериал қалдық бітіруге. Пророк Юсуф деген нені көрдім, бір сериалды көрдім. Дінге жақындап жүрсің ғой сіз? Сондай сияқты Қуаныш Мырза. Енді түсініп отырмын. Енді түсініп отырмын. Руханиңыз дамып отыр ма? Ана жерде басты месседжі күшті сол сериалдың. Сіз көрдіңіз ба? Иә. Юсуфты? Иә. Қандай басты месседж? Қызық да көрейік, үш сериал қалды. Или сериясы қалды. Соңғы месседж. Жоқ, соңында ашылады, соңғы сериядан. Соңғыда ашылады. Енді ол сол пайғамбар Юсуф туралы Египет елінде қалай дінді тарататыны, жаңағы
bağırlarının özün solu lahtırıp getip, ну, көре алмай құдыққа тастап жіберетіні шынымен. Әдемілігі берілген бе, берілмеген бе? Берілген. Сымбаттылығы. Әдемілігі берілген. Ана сериалды енді бір көз жассыз көру, енді жүрегі бір қатты адам болмаса мүмкін емес анша. Бір каждый сериалында бір көзімен жас шығып кетеді. Содан кейін бір халықты басқару, мудрость барлығы сол сериалда берілген. Маған қатты ұнап жүр. YouTube-та бар, көрсетеді. Қай жылғы? Көп болды емес сериалға негізі. Ескі сериал, а? Ескі сериал. Мен жаңа ұмытып кеттім ғой, жаңағы бумажный домик. А, бумажный домик көрдік қой. Сол күтіп жүрміз бәріміз, иә. Қашан шығады деді? Ноябрьде ма? Да, күзде. Декабрьде деп отыр ғой. Сентябрьде несі шығады екен? Декабрьде жаңа шықты ғой. Бес па? Трейлер шықты бүгін. Мен бір жаттанып көрмегендер миллиарды айтты, иә. Юсуф. Пайғамбар Юсуф, одан кейінгісі жаңағы бумажный домик и кремниевая долина несімен, иә. Енді көрсете болады. Жоқ, жаңа немен. Форс-мажор. А, форс-мажор, иә. Форс-мажор. Бір мақсатқа қарай көру керек пе, әлде жалпы көре берсе болады ма? Мысалы, маған өмірімде қиын сәттерде қатты көмектескен сериалдар негізі, мысалы, кейде болады ғой, не істерін білмей отырасың, өйткені адам көз көп бос уақыты болған сайын, кейде шынымен наоборот бос уақыт, мен ойлаймын да, адамның ойын бұзатын сол сияқты. Бос уақыттың көптігі ше. Өйткені әртүрлі ойға қарай жүгіре береді ойым, и не істерім, бір не мотивация жоқ, не істейтін жұмысым жоқ, не бір болашаққа бір цель планым жоқ, мысалы да. Вот сол моменттер бір фильм көрген кезінде бір идея саған итермелейтін сияқты да, мынандай болуға. Себебі бәріміз бастап кезеңде бір ориентир болмаған екен, бір бизнесте болсын, не болсын, вот фильмдер көбінесе ориентир болып мынау саған кейін келеді, мынау сияқты көлік мін образ береді, бір образ береді, и сен соған өсіп өсіп бір күні өзің түсіне бастайсың. Кен адамның образы ең бірінші «Дьявол носит Прада» деген сериалды ғана аял етін. То есть, қатал, а? Сол сериал маған бір, андай бір, медвежий услуга дейді ғой. Сол маған дұрыс емес образ дейді. Мен кейін қарап отырсам, сол сериал маған 2015-ші, даже 2018-ші жылға дейін маған қатты әсер еткен. Пол қай жылғы, 13-ші жылғы фильм ғой, басы. Сол жылғы фильм, сол кезде шыққанда көрген шығармын, бір жылдан кейін, может. Сол көздегі анау басты сөздегі геройдың үлгермейді, отбасын күйеуіне не қылмайды, не қылады, ғана қатты көмекшісі болады. И сол жерде анау кісінің образы менде болды. Мен 18 жылға менде бәрі болды. Мен зайнтой болдым, үлгермей жаттым, отбасыға может қатты қараймадым. Бірақ мен сол кезде мен түсіндім, что мынау образ ол дұрыс емес екен. Мен как бы маған қиын болды ол ше. Жетістікке жеткен адам сондай бір үлгермей жүрген машинаның артында отырып алады. Маған сол өзгеріс қатты байқалды сіздегі. Енді анау 17-де кеттім, 19-да кейінгі кезінде екі түрлі Қуаныш мырза болды. Бір барып келсеңіз ба? Бір барып келсеңіз, екі түрлі Қуаныш мырза. Сол сериал маған бір өте бір құрт түсі, мен сол фильм ше. 2018 жылы как раз жұмыс түсірмей, қарыз көп болып, андай бір қатты давить етіп жүрген кезде маған анау кімдер туралы, англичандардың фильмі бар ғой, бандитский. Острый козырьки. Острый козырьки сол жердегі сол фильм. Қатты ананың проблемаларын көрген кезде, анау семейный проблемалары бар, жұмысында проблемалары бар. И сол кезде маған бәлен ана бір жеңілдік береді. Мен сол кезде түсіндім, әйелдер не үшін түрік сериалдарын көретін шығар. Өйткені адам итак өмірінде проблема көп. Ананың біреудің проблемасын көрген кезде сен уф, менде қандай емес екен ғой деген бір сезім болады ғой. Ана біреудің әйелі бар еді, бір сыған. Өздері сыған ба еді, бір әйелі сыған ба еді? Негізі өздері сыған ғой деймін, или тереңдегі несі? Ана бір кішінісінің сыған емес пе деді мына бір апасы. Мына диалогтардың бір қатысы бар. Диалог носит Прада 2006 жылы екен. Ойлаймын, бір 2010-да да көрдім. Жаман құрт сол сериал бар ғой меніңше. Негізі әр өмірдегі бір какой то моменттерде, мысалы шынымен жаңағы қиын қыстау кезеңдерде вот ештеңе істегім келмей жатса мен фильм көре беремін. Мысалы мен бұрын өзімді көп сериал көретініме кінәлайтынмын негізі ше. Іштей андай сезім болатын, білемін бір түк бітірмей жатырмын ғой деген сияқты ше. А кейін-кейіннен түсіне бастадым, что мен сол сәттер наоборот маған шынымен демалыс керек болғанын түсіндім да. Біраз уақыт демалып алғаннан кейін ми тынығып алады. Кішкене қазіргі проблемадан, анау сіз айтасыз ғой, локацияны ауыстыру керек дейсіз ғой. Мен локация ауыстырмын сериалда, мысалы. Өйткені біраз уақыт ми жұмысты ойламайды, жаңағы проблемаларды ойламайды, өмірде отқан біраз отвлекаться етеді. Содан кейін менде уже шешім табыла бастайды. Ақпарат. Яғни бір нәрсеге қарап отыра бергеннен сен шешім таба алмайсың, өйткені ол сенің миың қазіргі осы проблеманы туғызды да. Ал басқа жаққа көңілін бөлген кезде маған сериал деген бір бөлек іс шара. Мен өте үлкен құрметпен қараймын. Мен мысалы үшін наушниктерім бар отдельно, мысалы үшін мен жатып көрсем көретін наушнигім бар, отырып көрсем көретін наушнигім бар, асық жатып қалса сен, то есть мен оған мен әңгіме өте үлкен құрметпен қараймын. Мен бүкіл неге подписанмын? Netflix, Okko, Иви, одан кейін бар кинопоиск.
Бәрін емі патпесінің, бүкіл неге, бүкіл сервистерге патпесінің. Мен ол бізге ол қызмет, бәрді мен анені сезін бар деген не бар, ол пиратский қойдым. Соны көріп өтім, өте қатты кінәлі сезінетін жүмеш, өткен енді қаламайды. Бірақ басқа не жоғатын, көретін жер жоғатын. Мүмкінді жоғатын. Мүмкінді жоғатын, қазір мысалы үшін бәрі жерде бар, мен қазір өзім бір қуанып. Бәрін премиум пакеттерін алып аласыз. Бәрін премиум пакеттерін алып, мен не қылам. Ана мәкең айтқаннан бір зат қосыңыз, образға қатысты. Сондай тәжірибе бар да, балалар, кішкентай балалар бар, балабақша жасындағы балаларды алады да, сосын оларға түрлі тапсырма береді. Олардың шамасы қатты келе бермейтін, олардан бір шыдамдылықты, табандылықты талап ететін тапсырмалар береді. Тапсырма енді ана істеп жатқан кезде бала беріледі ғой, бір кезде істегісі келмейді. Сол кезде жаңағы микрофоннан ойнап жатқан бөлмесінде дауыс шығады да, мысалы баланың аты Қуаныш болатын болса, Қуаныш ары қарай істегің келе ма, Қуаныш берілмейді деген сияқты ана береді, бірақ балаға әсер етпейді екен да ол қатты, өзінің атымен атаса да. Бірақ сол тәжірибеге кіретін кезде балалардан сұрап алады, жаңағы сүйікті кейіпкері қандай деп. Енді әдетте олар нені айтады, жаңағы Спайдермен, Супермен, Бэтмен деген сияқты сондай айтады да. Сосын ана бала кірген кезінде анаған жаңағы мысалы сіз Бэтмен деген болсаңыз, Бэтмен не істейді екен, Бэтмен беріле ме екен деген сұрақтар болса, анау қайтпайды дейді да одан сайын. Сосын ана өзіне ана образды алғандығы ана іштегі энергияны ашады дейді да. Біз негізі екінші оман негізі осы туралы көп айтылған ғой. Образ іздеу, кино не арқылы образ іздеу, образ табу туралы. Ну, осы жағынан бір қызық сияқты да, пайдасы бар сияқты да. Мен өзімді кінәлай беру керек емес сияқты деп ойлаймын да. Маған Харви, енді форс-мажорда Харви, сол бір несін, Lexus ол кезде, қазір Lexus 4-ші поколение ғой, біршіміз Lexus. Соның бір ол кезде ол да 3-ші поколение бар еді. Сонымен ақшам жоқ, мен ол кезде ауылда мұғалім болып жүрген кезім ғой, ол кезде не болып жүрген кезім. Сосын болмайды. Румияда сумен жүрдім. 2015-те алдым ғой. Соны алып, ескілеуден алдым, бірақ сол үшін алдым. Қазірде мен Lexus-пен сол үшін жүрмін ғой, сол Харвидің мінген машинасы деп. Бірақ Харвидің кейін Харвиге деген мен нем 2015-ші жылы сияқты болған жоқ. Өйткені ол мен де өстім, как бы, бірақ сол кездегі мен құрмет мәлі не де, мен мысалы үшін көрсем, мысалы мен көп жерде не қылмаймын андай бір. Өзімді қатты нелерім жоқ, кумирлерім жоқ, бірақ кімді Харви Спектердің несі кім? Көрсем мен мысалы үшін мен бір өмірде ма? Мен бір сағат тұрады жүрмін мысалы үшін очередке проблема жоқ, мен тұрамын ғой. Ал бірақ фанат. Иә, мысалы футболистерге мен тұрмауым мүмкін мысалы үшін. Криштиану Роналду тұрмауым мүмкін, бірақ анаған өйткені действительно маған қатты әсер еткен. Бір қосылыңызшы. Негізі вирус кезінде көр көр деп көрсетеді ғой. Сосын форс мажорды көремін, сосын көлігін көремін, бәрін көремін, костюмдарын, стилін көремін. Сосын байқаймын, Қуаныш мырзада стиль тура сол ана Харви Спектердің костюм стилі да. Көлігін қараймын, тура сол көлік. Сегіз мен таңғаламын, сериалмен осыншалықты ауруға бола ма деп ше. Жоқ, маған қатты анау Том Фордтың заттары, несі костюм, очки Том Форд. Мен басым қазандай болғаннан кейін андай Том Форд очкилер снимать етеді да, кейін сиятын тауып алдым, бірақ бір күн неге барып Санкт-Петербургта жүрдім, сол жерде Том Фордты көріп алғанмын. И магазин бар екен Том Фордтың, біздің магазин несі бар. 3 миллион теңгеге костюм сатып алған екен. Ол кезде маған көп ақша, 3 миллион теңге. Йо, ақша не етеді, қалтамда қаншама ақша жоқ. Ана сол сонда бе ана кассада қанша ақша бар, маған жіберіңдер деп айттым. Қасымда Азат деген досым бар, сол бірге барған. Е, Қуаныш қой қой деп, ішінде мен басшы, әйтпесе мен алып қалатын едім деп, тура айнамайтын бір костюм көріп. Бірақ мен ойлаймын, негізі прям проживать етті алу, сосын бұл көр алу ол кетіп қалады ғой бәрібір, ана бірақ түйе ұнаған жерде түгі қалады дегендей бір қандай да бір ойлаймын да, бір какой то бір армандауға ориентир беруге сағаншы, бір образ қалыптастыруға жаңағыдай қазір көкжиекті кеңейтеді иә, психологтар аффирмация жасау деген сияқты ғой, сол образға қатты көмектесетін. Өйткені мысалы мен өмірімде қатты көмектескен фильмдер, сериалдар ше, мысалы Тайыр мырза тенеджер на миллиард деген сериал киноны көр деген Тайырға ше, анау көреді Қуаныш мырза. Тура сол сияқты бауырсақ істейді ана производство, ана фильм деген алады да, ана баланың қолы күйіп қалады, Тайырдың қолы күйіп қалады ғой. Ананды ше, екеуміз Гонконгқа емдетуге барамыз. И мен сол кездегі түсіндім да, оказывается сериал, фильмдер сенің өміріңдегі кейбір адамдар датау ана қатты нестеген кезінде ананың бүкіл өмірін өзіне қарай бір тартып алады негізі ше. Біреулер жаңағы сіз айтқан, мен ойлаймын ол да сіздің какой то өмірдегі осындай жетістікке жетуіңіздегі ана сериалдың рөлі үлкен сияқты да. Қалай ойлайсыздар, мысалы осы Джеки Чанның фильмдерін көріп өстік қой, сол кезде көшеге шыққан кезде сол сияқты прием жасағымыз келеді, бірақ Джеки Чан айтқан жоқ қой былай дұрыс деп. А қазіргі мысалы кейбіреу курстарда сен мынау дұрыс, мынау дұрыс, мынау дұрыс деп айтқаннан адам істеп жатқанын көріп жатқан жоқ болса, бірақ ол бір историяны үлгі болып көрсете алса любой адам қайталайды сол нәрсені. Иә, жоқ менде мысалы үшін мына картинканы елестетіңіздер иә, Жамбыл облысы Жамбылдан аса деген ауылда примерно бұл ноябрь болса керек, әлі от жанып жанбайтын кез, мұз жақпайтын кез, бірақ күз бен қыстың ортасы дейді. Салқын түскен кез, бірақ от жақпайтын кез. Бір салқын кеш, сол кезде ойлаңыз, сол кезде біздің Стефанли күнге қарамайтын жер еді, бір сәл салқындау, бір сырыс жоқ, бірақ от жанбағаннан кейін де бір не болады.
Сол моментте отырған кезде мен компьютер өзі андай Acer деген компьютер мен соны көріп отырмын. Харвида MacBook Pro-ны мен MacBook-ға ақша жоқ сол кезде шын как раз BBF деген Best for Friends деген магазин болып сол айтқанша алып қалды. Сол заказ беріп сонда Харви азында жұмысқа кешігіп келеді да. Жұмысқа кешігіп келеді да жұмысқа. Жалпы мен өзім кешіккен жақсы көрмеймін бірақ кешігіп келеді де сонда Донна көмекшісі ана кім аты кім еді жаңағы қара бастығы болады өзінің соны бір ментор ғой сол кезде тас студент кезінен алып келеді өзі сәл бұзық болды ғой сол кезде айтады да где Харви дейді там его нету дейді сосын келгеннен кейін маған келсін дейді жұмысқа келгеннен кейін ана келеді довольный болып сосын айтады сен қайда жүрсің деп кешіктің ғой екі сағат кешіктің ғой бір сағат кешіктің ғой дейді да сонда Харвиге айтады как бы я не опоздал дейді да я для нас заработал 100 миллион долларов дейді сонда ше за завтраком я заработал для нас 100 миллион долларов дейді сонда мен басында сол кезде маған андай болған андай бір жаңағы әлі көрдіңіз ғой ноябрь масада андай нәрселер маған бір қатты бір не берді да бір болды shift of mind дейді жаңағы ойды бір өзгерді содан кейін мысалы үшін мен өзім қазіргі енді ресторан саласында кітап саласында өнім бір тіп товар болған кезде қатты өйтіп сен кете алмайсың бірақ мен мысалы қызмет жасаған кезде мен қазір мысалы коучинг тұрамын қазақстандағы ең қымбат коучтердің бірі мысалы үшін мен сол харвидан алған нәрселерім да бізге білмеймін сондай бір высокооплачиваемый бір специалист болу деген өйткені ол өзі адвокат қой а сонда неде бір үлкен высокооплачиваемый сонда мен ана не сол бір профессионал деген сөздер болатын профессионал деген сөзді мысалы үшін мен түсінбейтінмін мен не деген сөз профессионал деген білемін біз там профессиональный киллер деген сөзді білесің ғой бірақ там профессионал деген мағына білдім соны кейін түсіндім қайталап гарантированно неше береді адамдар деген сияқты болып маған не сол мысалы әлі күнге мен мысалы мен арзан нәрсе арзанға қызмет жасағым келмейді лучше мен істемей қояйын қызметті бірақ мен бір қымбатқа жасағым келеді бірақ соответственно енді қымбаттығы әңгіме жоқ соны пайда сериалдан басқа кинолар айта аласыздар ма мысалы қазір көбісіне әсер етіп жүрген мысалы Макдональдс туралы ағайындылардың несі да мысалы үшін основатель ма иә основатель фильмі мысалы да қатты әсер етеді мысалы өйткені көбісі көргендер кәдімгі мотивация аламыз дейді білмеймін маған основатель ну білмеймін қатты әсер еткен жоқ себебі тура сол моментте мен золото деген 2016 жылы фильмді көрдім да золото іздейді как раз сол жерде де кім рөл ойнайды МакКонахи сол жерде жаңағы алтын іздеуші болып ойнайды да ана жерде вот соны нағыз кәсіпкерлікті сол кезде көре алдым да өйткені кәсіпкер деген не ол кім ол яғни ол сенің басыңдағы ғана идея ғой негізі ол идея мысалы руми ешкімнің басында болған жоқ қой бірақ ол әлемде болған жоқ қой ол сіздің басыңызда ғана бір идея болды сіз оны былай айтқан кезде осы әлемге алып келетін адам ол кәсіпкер да жоқ нәрсені нөлден бар жасайтын адам тура сол жерде алтын жоқ бірақ алтынның бар екеніне анау сол жақтың несіне сене береді тек сол ғана сенеді болды яғни сенің бізде кәсіпкерлерде сенімен басқа ештеңе жоқ қой түсініп па сенен сұрайды неге өйтіп ойлайсың неге мына бизнес атады дейді да кейде сен айтасың бір ғана сенімен басқа ештеңе керек емес қой негізі иә и сен ойлайсың да блин білмеймін вот осы идея ататын сияқты мысалы ше и соны сенесің и сенген адам ғана алып шыға алады да вот сол кезде сол фильм маған қатты әсер еткен сол жағынан болды бір идеяға шынымен сен егер сенбейтін болсаң золото дедіңіз иә 2016 жылғы МакКонахи ойнайды сол егер соған сенбесең онда саған ешқандай жетістік жетпейсің өмірде ше и соңында анау табады да и әдемі маған мысалы көбінесе андай фильмдер ұнайды бір идея бермейтін болса маған бір сезім бір неше маған ол фильмдер ұнамайды боевиктер онша жақсы көре бермеймін форсаж дегендер білмеймін енді басқа адамдар үшін бар басқа адамдар үшін ғана бар фантастика пах пух несімен маған емес та а маған вот идея тастау керек бір мотивация беру керек маған бір ой салу керек вот сондай кинолар жақсы көремін мен ойлаймын негізі голливудта ой сал бізде ғой ол біздің советтен қалған советте қатты болған жоқ біздің қазақстанда ғана бір непонятный көп адамдар болды ғой осымен не айтқым келді деген сияқты ше ол как бы бір то есть негізі кім пропагандалық фильм болса бірнәрсе айтқысы келген шығар мысалы үшін там білмеймін сталин туралы болмаса біздің қазір елбасы туралы фильм ну понятно ол пропаганда жақсы бір айтқысы келген жоқ жеткізгісі келген шығар бірақ бір неден көп есі дұрыс режиссерлар да оларда бір айту ой салу деген қатты болмайды ше ол жерде ше ол бір как бы рассказчик қой ошайтқан кезде ше ол бір нәрсені айтады бір оқиғаны біз соны түсінесіз там құлан мырза біреуін түсінеді то есть сондықтан да мен ойлаймын адамның ішінде жүрген нәрсе болса ана фильмді көрсе сонда ол как бы алады бір нәрсені ше ал ол бере алмайды то есть мен айтамын ғой білім беру министрлігі деген өте өтірік жалған министрліктердің бірі өйткені аты сондай білім берілмейді иә то есть білім иә беріледі каким-то образом біздің балаларға неге үйретіледі ал бірақ негізі білім былай алынады а сол жақтан енді мен ойлаймын көп адам негізі дұрыс сұрақ беру емес кім алды білім алуды қамтамасыз ету министрлігі болу керек болсада солай шығар енді мен ойлаймын ортада солай ғой ал кімде біз ойлаймын атын дұрыс қойса негізі дұрыс болады да то есть как бы аты өзгертеді ғой
Zat özgür bırak cereyin. Bırak kuvvetim bu niçin öyle? Prem adam işin neki sol momentte ki anne bır. Mesela ben karım ben görün filmden kuvvet kuvvet sakız gibi mesela. Nismatan inanç tutuyor da dating başı 20 pesi 40 pesi diye. Öpeyim onu film. Tuz man öttü tam bir gün çok bir olsun sen mektede. Mesela ben kuvvet filmlerde görmeyeyim tamam. Avatar görmeyeyim. Пират Карибского моря, Гарри Поттер. Шықайсын көрмек, мен почему-то көрген дүй жоқ мы, бұман өмірім қат деген жоқ. Популярный фильм. Маңызын бір непонятный, андеграунд деп айтпай қойын оларды енді бір. Нишевый деп айтпайсың қалай енді. Мұрсықай бұсында бір қат популярный емес фильмдер маңыз өткен негіз. Ал жаңа неге, мұғалым кімде Макдональдс вообще өткен жоқ маған. Вообще өткен жоқ білмеймін. Вообще оқығаннан кейін қойдым енді өтім ойлаған білгеннен ресторан таласында жүргеннен кейін де. Қатты өткен жоқ. Не өтті? Фильмдерден ба? Өтті және халыққа көруге лайық. Мен ойлаймын Гай Ричидің фильмдері. Джентльмен. Мен Гай Ричидің любой фильмі маған ұнайды. Мысалы енді бір-екеуі. Білмеймін. Тоже енді соңғы фолған фильмдердің, мықты болған фильмдердің. Қазір енді соңғы шыққан, кіммен статқымен бір шыққан фильмдер маған қатты өтті. Человеческий гнев па? Ақша табу үшін шыққан сияқты. Бірақ мынау фильмі Джентльмен маған қатты ұнады. Білмеймін художествосы. Мен сол жерден аламын негізі, лев болыңдар деген сөз ше. Мен өзім сабақтарда да көп айтамын ше. Қойыңыз ше. Иә, то есть Гай Ричидің. Одан кейін барып Гай Ричидің бір жақсы жері бар, жаман жері бар. Жаман жері, жақсы жері идеясы мықты болған, жаман жері ол ақшасы аз болып кезін түсірген ғой негізі ол Гай Ричидің бір. Кішкентай онша емес фильмдері де былай қатты атқан. Қазіргі көп актерлердің бәрі Гай Ричидің фильмінен шыққан ғой, көбісі сатқымнан бастап та сол кезде анау Лай Ту Ми бар ғой, Баба не меня-дағы сериалдағы солардың көбісі Ди Каприо бар. Ди Каприо білмеймін. Осыдан шыққан. Лай Ту Ми-да не емес? Лай Ту Ми анау. Сериалды айтасыз ба? Сериалды иә. А, сериалды ма? Сол кездегі адамдар шыққан, бірақ Гай Ричидің сол бір жаман жері фильмі мықты болғанымен идеясы ақшасы аз болып кейді. 10 мың, 20 мың, 30 мың, 50 мың, 100 мың долларға фильм түсіре берген. Бірақ несі қатты бір оформлениесі қатты келмейді да, Гай Ричидің өзі бір жақсы художник адам. Несі именно джентльмен ойлаймын сол Гай Ричидің мүмкіндігімен, өзіне фантазиясымен келген адам. Тарантиноның фильмдері, опять же, бәріне өте бермейді шығар. Қай киносы? Калифорния маған қатты, соңғы несі қатты ұнады. Голливуд ма? Однажды Голливуд маған қатты ұнады. Маған мысалы, соңғы фильмдердің ішінен өзім бір түртіп алады ау деген сияқты анау Феррари против Форда ма? Маған мықты ұнады сол. Мысалы сол фильмді. Кім сол фильмді? Режиссер есімі түсіп жатыр. Енді кімдер жаңағы Мэтт Дэймондар мен МакКонахи екеуі ойнайды. Маған мықты ұнады. Вот осы фильм мысалы шынымен өткендерін бір. МакКонахи жоқ қой. Қазақ режиссерларынан қандай кино көресіздер? Бэтмен дей ма? Соңғы сериал көрдім қазір. Алғашқы махаббат деген. Сержан Бартанды көрдім ортасына дейін. Жоқ, Сержан Братан. Жоқ, бізде мен енді өзім үлкен қатты специалист болмаймын. Мысалы үшін неде? Тарантиноның однажды жаңағы в Голливудесін мен вебинар алып кеттім сол идеясын. Кристиан Бейл. Кристиан Бейл, Бэтмендағы. Мен мысалы однажды в Голливуде мен сол вебинар алдым соны үшін. Полный несін оның структурасын. Аз сонда қуаныш басы ана жерден басқа пасыл алып, оны басқаша қолданып тұрсыз ғой. Мен негізі пасыл мен де өзім художник деп санаймын. Творческий адамсыз ба? Рилли Скоттым деп ойлаймын, например, өзім ше. Ешкім ойлауға қарсы білдіре алмайды, мен өзім ойлай беремін ғой, болды ғой, маған права жоқ қой, соңға барып жаңағы министерство юстицияға барып тіркелмейсің ғой. Мен бұдан былай өзімді өзіңізге сондай рұқсат бере аласыз ғой, иә? Рилли Скоттым деп ойлаймын, Рилли Скоттың мен ізбасарым деп ойлаймын. Бірақ Рилли Скоттың ізбасары болғанда Кристофер Нолан, например, нар жақ па екеуі вообще бір қатысы жоқ адамдар ғой, бірақ енді мынау пример маған ұнайды, аттары да әдемі деген сияқты. Құқылы осы ғой айтуға. Конечно. Бірақ мен именно құқылымыз соған күлуге. Конечно, конечно, проблема жоқ қой. Бірақ маған именно несі Тарантиноның повествование дейді ғой, оқиға айтуы, адам өлтіріп тастайтын жаман, бірақ конечно. Бірақ мысалы үшін маған негізгі однажды в Голливуде бірақ өлтіріп тастаған өзіне әдемі алып келеді ғой. Вот мәселе сонда ғой. Жоқ, мәселе сонда ғой. Сен ана жерде ана өлтіріп жатқан кезде сен ана бір жиіркеніш болмайды ма? Жиіркеніш болмайды. Неге? Сезініп отырасың. Жоқ, сен ана айызыңды өлтіріп тастаған ғой анасы. Айызыңға мысалы үшін кетеді болды ғой. Там Хабиб кімді жеңген кезде, Макгрегор жеңген кезде көбісі қуанды, хотя ол түсінбеуі мүмкін вообще бар ғой, там кім Хабиб, кім не екенін. Өйткені кім Макгрегордың сөйлеген мінезі, анаған ауыр сөз айтқаны, тілге тигізгені, ана адам ұрып тастаса деген сияқты бір қуаныш сөйлеуде болды мысалы көп адамдарда. Сол керек деп. Иә. Енді ойлаңыз, кімде
Тарантинаның фильмдерде мысалы үшін «Однажды в Голливуде» көрсеңіздер, 2 сағат 15 минут фильм. 2 сағат бойы вообще не о чем фильм болды. Сен егер ортасында кетіп қалсаң фильм, о, фильм жемесеп кетесің. Егер Американың тарихын білмесеңіз. Тарихын білмесең, одан кейін барып тарихын да біліп қажет жоқ, егер ана көрсең болса шешін. Сен даже 2 сағат 15 минут болады, 2 сағат 15 минуттың там 2 сағатында шығып кетсең, даже шаң қызығымыз болмау мүмкін ол фильм. Ол жемесеп айтуым мүмкін. А бірақ 2 сағат 15 минут көрсең, соңында гениальный фильм дейсің да. Мысалы, маған өзінің профессионалдар туралы фильмін айтты. Жаңа Форд пен Феррари-дағы. Мысалы, өйткені мен кезінде Лия Коканың карьера менеджері кітабын оқыған кезде, білемін да ана жердегіші, әр Лия Коканың қалай жасағандары, кімге Фордтың алдына қалай барғандары. Ана фильм маған содан кейін қатты әсер етті бірінші. Одан кейін мысалы, кімдер мысалы енді? Кәсіби деп отырмыз, кәсіпкер боламын деген адамдар үшін міндетті түрде деректі фильмдер қазір мықты шығып отыр. Соны айтшы, біреуін айтшы, соны деректі фильм. Последний танец. Ой, бұл легенда ғой, последний танец. Мен ана нені істегім келіп тұр да, мысалы, фильмді айтайын мен документальный. Так, пока фильмді айтамыз, просто анау есіме түсіп кетті. Өзісінің мамандары деген кезіңізде. Осыған байланысты бір фильм бар еді ғой. Мечты Зиро о суши ма? Суши. Иә, Японияға ба, ана. Ана фильм. Сол фильмде маған вебинар сыйлатқан. Мен как раз вебинардан қаталып жатқан кезім. Вебинарлар болмайды вообще. Енді біз Кристофан Нолан болғанымызбен де енді біз енді Кристофан Нолан біз видимо алғашқы периодтарына түсіп қалғанбыз ғой. Бірақ ол бірінші фильм ана студент кезінде түсірген видеосымен атып кеткен. Иә. Енді ол сол білемін ғой, бірақ анау бір как бы такой. Зиро ме қалай аты? Иә, Зиро. Мечты Зиро о суши. Мечты Зиро. Он Зиро дейді, Зиро дейді. Мә, жазылуында біз ше оқса Зиро. Иә, чатқа қоншымыз ба? Кім жүр сіз жүрдіңіз? Мәкен жүрді. Мерек Мұрза жүрді. Маған өмірімде ең қатты әсер еткендерін именно өз саласының профессионалы болды дейді ғой. Яғни өз бірақ ол не ғой? Көркем фильм емес, деректі. Иә, деректі фильм. Вот сол қатты әсер еткен. Одан кейін мысалы мына кәсіпкерлікте қиындықты жеңе білу, мысалы қорқыныштан үлкен нелерден қорықпау деген маған мысалы анау YouTube-тағы деректі фильмдердің бірі «Мужчина, который построил Америку» деген 8 сериал ма, ең анау қатты әсер еткен да. Өйткені әр поколение сен түсінесің да, Американың барлығы негізі кәсіпкерлер салғанышы. Яғни жеке осындай кәсіпкерлік қана үлкен мемлекетті құралуға болатынышы. Мысалы Америкаға бардық, негізі бүкіл Америка менің ойымда ол фильмдермен құралған да. Один домадан басталады. Одан кейін жаңағы үлкен сериалдар, нелер, Даллас мысалы бәрі какой-то. И Нью-Йоркке барған кезде Центральный паркта жүрмін. Один домадағы жер ғой мынау. Мынау ана жердегі жер ғой. Мынау ана сериалдағы жер ғой деген. Мынау жаңа ғана форс-мажордағы деген сияқты да мысалы. Какой-то ілім мысалы анау миллиардыда ғой деген сияқты да. Миллиарден сұрақ мен Канада түскен ғой. А бірақ Нью-Йоркты ойлап жүрмін, Канада түскен. Бірақ Нью-Йоркта ғой. Ана бәрі көрсетеді. Американың несін атын аузына алып қалды жаңағы. Отцы дедіңіз ба, қалай дедіңіз киноны? Мужчина, который тура сол сияқты не бар ғой, Харли Дэвидсонның. Тура сол сияқты стильде түсірілген. Братья Харли. Ол да мықты. Маған ұнайды да, олардың шынымен мысалы осындай тұлғаларды, мысалы шынымен мотивация бере алатын, аша алады да тұлғаларды ше. Әдемі көрсете алады соларды. Вот солар шынымен маған мотивация береді. Менде вот арманым шынымен вот қазақи сондай нелер туралы біздің тұлғаларымыз жеді ғой мысалы. Әрқайсы әлі өтті. Хотя бы анау керемет фильм түсірмей қой, бірақ директ сияқты түсіріп көрші, анау сияқты шығады. Достар, мен сіздерге қазір керемет бір нәрсе айтамын. Менің бизнестегі партнерім бар. Ол партнерімнің есімі мына кісі Қуаныш Шымбай. Қуаныш Шымбай, не дейді сіз? Рисксіз бизнес ашуды үйретеді дейді ме? Сол жайды айтып беріңіз. Мен өзім 5 рет банкрот болған адам. Сіз де көп банкрот болдыңыз. Сен банкрот бола-бола шаршайсың ғой. Ора-ора адамдар шаршап кетеді. Сол сияқты бізде банкрот болмай және рискті аз алып, жаңағы дұрыс алып қалай бизнес бастауға болады деген бір керемет сұрақ қойды ғой бізге, жауабын таптық. Бар болған ұшақ құпия бар екен. Осы ұшақ құпияны білген адам Құдай қаласа бизнесін рисксіз әлі банкрот болмай бастауға болады екен. Не деген керек? Және де мастер-класс тегін. Тіркелген үшін біз бонус береміз және мастер-класста мәке ең қызығы 76 мың 800 теңгелік вообще керемет бонус береміз. Төменде сілтеме өту керек сияқты мен кажется. Иә, достар, сол менің бизнес партнерім төменде сілтеме арқылы сіздерге тегін вебинар өткізеді. Қараңыздар. Күтеміз. Жоқ, енді бізде профессионализм туралы фильм түсіру үшін адам өзі профессионал болған жақсы ғой негізі. Бізде мен мынандай бір нәрсе байқаймын да, жаңағы тұлға өткенде бір тұлға туралы бір әңгімелестік не қылдық. Бізде тұлға деп адамды ол адам ақыл айтса ғана тұлға деген деңгейге кетеді. Например, бір адам келіп, ол ақыл айтпаса, өзінің бір мысалы үшін білмеймін өзінің бір шығармашылығымен ғана сөйлейтін болса, мысалы үшін ол адам тұлға емес болып көрінеді. Мысалы үшін Қоянбаев ол ақыл айту керек, чтобы тұлға болу үшін да, бір какой-то бір үлкен высокопарный туралы әңгіме. Бірақ ағасы болу үшін. Ел ағасы болу үшін. Ал бірақ егер адам өзінің шығармашылығы арқылы бір нәрсе айтқан болатын болса, почему-то бізге жеткіліксіз да ол.
мысалы адам бір спорттан чемпион болуы мүмкін және де сол спортқа өмірін беріп шәкірт тәрбиелеуі мүмкін бірақ ол адам бір депутат немесе бір сондай бір қандай да бір қоғамдық жұмысқа араласпаса ол тұлға емес болып қалады айтайын деп тұрғаныңыз бізде әрекетке қарағанда сөз маңызды болып тұр дейсіз ғой сол кезде ол да маңызды болып тұр да айтпасаң сен болмайды бұл неге алып келеді бұл автомат түрде біз мына жұмыста мысалы сөйлеу өзі қиын нәрсе өте оңай нәрсе емес ол біреу тем более негізі істеп жүрген адамға қолмен жұмыс біз енді шығармашылық адам болғаннан кейін жарайды бізге айту оңай суреттеу оңай мен тем более художник десең ба бірақ көп адамдарға өзінің жұмысында мысалы үшін Харли Дэвидсондай адам бізде ол не емес ол қатты бір тұлға болып вообще саналмайды біздің деңгейде өйткені ол соны депутат болу керек та грубо говоря ше егер өзі тілін білсе мен ал бізде мысалы Марат Бакулов бар тіл кісі бар бізде Алматы вентиляция завод. Анау кісі прям действительно бар ғой қиналған не қылған оған алыс барып қажет жоқ қазір Англияға поставка жасайды Қазанда завод ашты кайдзенді енгізген адамдардың бірі білейін красавчик кісі да мысалы үшін и ол егер шығып елге ақыл айтпаса ол тұлға емес болып қалады да мен ойлаймын сондай бір проблема туындайды да бізде деші анау неде неге Америкада ондай емес америкада сен жұмысыңды істесең жеткілікті и сен өз жұмысыңмен айналысып жатқан кезде сен ешкім сыртқа тартпайды мысалы үшін әлі күнге дейін маған қуаныш мырза мынау туралы не ойлайсыз там мынау туралы не вакцина туралы не ойлайсыз мынау адам туралы не ойлайсыз деп анау менің фокусым да мысалы үшін мен енді ағартушылық жұмысында жүрмін ғой осы бір индустрия үлкен бір индустрия бұл оңай индустрия емес мысалы үшін а бірақ міндетті түрде мына жаққа тартады да то есть сен өз жұмысыңнан жүре бергеннен сен бір не қылмайды саған бір айналыса берген жоқ міндетті түрде сені мына жаққа тартады сол үшін мен ойлаймын профессионализм бола алмауымыздың да бір себебі өкінішке орай біз жарым жапалақ болып қаламыз да әр жерден кішкентай бар дейсіз жаңағы не кәсіби маман болмауымызды халыққа жаба салған жоқпыз ғой біз жоқ кәсіби мен одан білгеннен кейін мен наоборот басардым ғой а бірақ көп адамдар кәсіби деп жатқанда ше а былай айтса бола ма кәсіби маман болмауымыздың себебі фокус қоя алмауымыз иә мысалы үшін қанат бисекеев қазір байқап жүрмін соңғы кезде документальный фильмдер мықты болып отыр бірақ қанат бисекеевтің шығармашылық кәсібилігінің артуы мен қанат бисекеевтің әлеуметтік желіде немесе әлеуметтік медиа алаңда белсенділігінің түсуімен бірге байланыс бар да байқадыңыздар ма то есть ол қазір енді жай жай өз подкастын жасап жатыр бірақ ол медиаға шыққан сайын өзінің профессионализмі бір жерде қалып қалады а бірақ ана жаққа барсаң оқу керек тем более шығармашыл адамдар кітапқа келіп көңілі бір видео көріп білмеймін бір зерттеп отырады мысалы үшін ше мен айтып отырмын вебинар түсіру үшін де біз мен ана кімді көріп жаңағыдан кейін 12 кітап алдық 12 кітап сатып алыпсың мен ойлаймын да бізде просто мысалы адамдардың жаңағы еңбектен бұрын үнемі атып тұру деген бізде неандай да сен жобаң үнемі ата беру керек та чтобы көзде болу үшін ше мысалы ше егер жобаң мысалы сіз 2 жыл алдын бір рет мықты жоба жасадыңыз содан кейін көрінбей кетсеңіз өшіп қалды дейді болды мысалы да а сен келесі жобаға дайындалып жатқан шығарсың мүмкін мысалы да а именно бізде көбінесе сол жағына қарай қатты мән беріледі да яғни сен үнемі андай бір тұрақты деңгейде тұру керексің деген үміт мықтау ма халық үміт халықтың жаңа не не туралы мен мәкеңнің несін естігім келіп отыр последний танец болған біздің бәрімізге көруімізге себепші болған сіз ғой ана көр деп ше не туралы еді последний танец майкл джордан иә болды не әсер етті қалай әсер етті последний танец деген нетфликсте міндетті түрде қараңыздар $10 айына тіркелу иә айына $11 қазір $12 болып кетті қуаныш мырза сіз уже байқасыздар фильм көрмеймін деп жаман сөйлеп отырсыздар ғой последний танец деген майкл джорданның өмірбаяны туралы ауыр дейді ғой не кристофер нолан документальный шынымен өз саласының ең мықты анау таңқаласың да шынымен қоғамда сондай адамдардың болғаны және ең қызығы маған мына нәрсе болды кәсіпкер тұрғысынан ше майкл джордан қазір миллиардер бірақ өзінің баскетбольный карьерасында тек 95 миллион ғана тапқан ғой баскетбол арқылы да сол кездегі жаңағы нелер арқылы а қалған спортсмен қалған миллиард қайдан келді мысалы ше бірақ соны өз атын яғни қазір қоғамда мынандай да біраз адамдар бар подписчик жинады мысалы әншілердің подписчигі бар яғни бір саланың мысалы маманы бар бірақ соны келген кезінде өзін көрсете алмауы вот үлкен проблема да ана жігіт именно сенің күшің болып тұрған кезде ақша түсіп тұрған кезінде мықты мықты контракттер болып отырып таба алған адамдардың бірі да мысалы найкпен бизнес ентүскен ғой ақшасы көп иә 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 яғни оның карьерасын емес вот маған көп нәрсені сол кезде ойландырды да мысалы яғни бір салалар бар саған ол сала ақша әкелмейді бірақ сол сала саған атақ алып келеді и сол атақ сен мойындатады иә иә сен сол атақты былай айтқан кезде өзіңе пайдалы жағын жарата аласың да мысалы сондықтан әр сала ақша әкеле беру деген сөз емес қой ГГК тура сол жолмен жүре алады ғой негізі иә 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 головкин трипл джи ма иә жүре алса
Енді ол бизнес сияса, бизнес істемесе. Ол жерде де жақымның контракттарына аудиторияға байланысты. Жоқ, енді Майк Тайсонды көрсеңіз, банкрот болды ғой, мысалы, әлде қойды көп аштапты. Сонда ол қатты бизнесқа кірмеді енді ол кезде. Сол ғой, то есть егер бизнесін істемесең, сен ар жағында кеп, аяғында бір бүтеге болып қысасың. Негізі мен өзімді Марғұлан аға мысалы өмір зерттеуші дейді ғой. Мен ұлы тұлғалар зерттеуші деп санаймын өзім. Тұлға танушы. Я тұлға танушы. Тұлға танушы. Әр адамдардың мысалы мен уже қазір білмеймін. Мысалы мен примерно енді продюсерлік айналысатын кезде примерно айта аламын да, мына кісі атады деген сияқтышы. Потенциал. Я примерно потенциалы бар. Вот сезе аламын да. Яғни мына адамның қазір атуға нарықта инфобизнес нарығында аталады, мына кісі ата алмайды деген сияқтышы. Өйткені көрінеді адамдарды. Өйткені әр заманның өзінің талабы бар. Вот и маған өмірбаяндар көп ұнайды қатты. Мысалы өмірбаян фильмдері қатты жақсы көремін мысалы. Адамдардың ішінде тұлғалардың үлкен жетістікке жеткен адамдардың мысалы да. Мен соны байқап отырмын да, бағанадан бері ана True Basic дейді ғой. Өмірден алынған кино болу шарт па әлде фантастиканы көре бере аласыз ба? Маған ұнамайды мысалы үшін қасуға автобиография. Скучно болып кетеді. Автобиография. Ну, бұл нормально ғой, әркім қарайды. Иә, конечно. Маған да автобиография қатты өтпейді негізі. Соңғы кезде бір Пайғамбар Юсуфша. Жоқ, автобиография емес, ол болған оқиға. Автобиография мысалы соңғы кезде мен самолетте енді көрейші дедім, маған енді жақсылық Үшкемпіров ағамыз алғашқы чемпион ғой Қазақстан тарихында. Тым қызық фильм ғой. Тым қызық фильм түсірген ғой. Иә, түсірген енді. Иә, тым қызық фильм түсірген ғой. 2 сағат түсірген. Мен енді шыдап енді көрейші не болды деп өзім күрес жақсы көремін, соны мен уже жартысына келген кезде шығып кеттім. Болмайды, басынан бастап өтіп бачты актерларды ойнамайды ананышы. Қожбыз мен айтқан нәрсемді соңғы секундын ашыласың. Айтамын деп ұялып отқан нәрсемді. Ұялып отқан нәрсемді бачты айтсам. Жоқ, кімде жоқ. Тараш Кемпіров туралы көрген фильм ба? Көрген фильм, иә. Білмеймін, мен фильмге бачты мен бар. Сәпиев туралы фильм қалай шығады ойлайсыздар? Білмеймін. Бізде ана биографиялық фильм түсіру өте оңай қиын нәрсе. Жоқ, мысалы, өте қиын нәрсе. Тамирес ұнады ма сізге? Тамирес пе? Так. Неге ұнады? Потому что как раз таки, мысалы үшін қараңызшы, Тамирес получается кирмен кездесті. Кирді өлтірді. Өлтірген нәрседе сезім болды ма? А хотя бы көшпенділердің Марк Дакаскасының басын алады ғой. Мен есімде кинотеатрда отырмыз. Анау шоу барады да, Марк Дакаскасы өзі кімді анау жоңғардың рөлін ойнайды. Басын алған кезде ана кім отырып неге шапақтаған зал. 2006 жыл ма, 2002 жылы шықты көшпенділер. То есть кульминацияны бере алу деген бар да, то есть анау жаңа ғана кімнің Тарантиноның адамды өлтіруіне байланысты рахат аласың ғой деген. Жоқ, жоқ, жоқ. Кирді өлтіргенде рахат алмай қалдым деп отырсың ғой. Жоқ. Кир ол енді Тамирес хан Кирді жеңу ғой, негізі Кир жеңбесе ол Тамирес ол қатты бір Тамирес болмайтын еді ғой негізі. То есть ойнаңшы братымның оқиғасында мынандай ғой, типа условно Бекзат Саттарханов туралы фильм болады. Бекзат Саттархановтың фильмі деген басты оқиға ол жерде Сидней олимпиадасын жеңуі. Егер Сидней олимпиадасын дұрыс жеткізе алмаса жеңген, ол Бекзат Саттарханов туралы фильм как бы так себе болу ықтимал. Қап қызыл режиссер болып кетсің ғой, мырза ойба. Фильм болса фильм туралы сөйлесе бересің ау болса. Отандық ұнаған фильмдер, көңіліңізден шыққан фильмдер бар ма? Кинолар? Көшпенділер шығар сол. Ригидердің. Я, мүмкін андай болған жоқ па, мысалы көшпенділерді біз бала болдық, мысалы Қуаныш мырза әлі талғам қалыптаспаған, соң балалық әсермен ұнап қалды ол. А қазір көп заттан тамақтың дәмін көріп алғаннан кейін ана тамақ ұнамай тұрған сияқты. Ана бірінші тамақ. Один доманы да солай көрдік қой. Сол айтып тұрмын. Маған ұнаған фильмдердің бірі Эффект малый базы емес. Әр жаңа жыл сайын көремін мен мысалы. Жоқ, маған ұнаған фильмдердің бірі әрине кішкене істеу керек, бірақ мысалы үшін не поверишь жаным ба қалай еді? Мына бір шықты ғой фильм. Жаным. Жаным ты не поверишь ба қалай еді? Как бы. Иә? Фантастикалық па, ужас тұр. Оны айтады не ғой? Енді артық осы дейсің ба, черный юмор десең болма, как раз неге келеді. Отандық па? Иә, отандық фильм. Фильм по идее ни о чем. Фильм. Бірақ ана жігіттердің қата кімдер Азамат Дулатов түсірген, как раз. То есть бұл жігіттер өз ақшаларын өздері салған ғой, өздері салған, сөйтіп шыққан, қатты ақтамады деп естідім, мәселе онда емес, бірақ пандемия кесірінен деп ойлаймын, бірақ негізі потенциал өте жоғары тын. Прям мына жігіттерде не бар? Задумка бар ана фильмде. Задумка бар прям. Несі ұнайды маған, атын еді ана бір. Единственное бізде негізі проблема, бүкіл режиссердің проблемасы, екі проблемасы бар. Біріншісі, ана геройдың не үшін істеп жатқаны түсініксіз бар ғой. Қалай сонда? Герой не үшін ол әрекет істеп жатыр? Не үшін адамды өлтірді, например? Не үшін адамды алып кетті? Не үшін адамды ажырасып тастап кетті? Негізі біз қазір басқа жаққа кетіп қалған сияқтымыз ғой. Мен сұрадыңыздар ғой, мен айтып жатырмын ғой. Екінші сот атайсаңыз болады. Мен түсіндім. Ұстазым ғой. Осы кезде біреу айтты ғой. Қуанышаң не қылған кезде алысын ақ келеді деп мен мұғалім ретінде. Бірінші проблема мен ойлаймын, біздің көп адамдардың, көп режиссерлардың деп айтсақ болады. Ақыры көрген жоқ па фильмді енді режиссерлерді көрген жоқ.
ана адамның мотивін алмайды, түсінбейді. Не үшін жазылған белгісіз. Екіншісі, ана адамда өзгеріс болмайды. Фильм басында қалай болды? Фильм соңында тұрсын деп болды. И фильм қызығы болды. Таймерис как раз таки, соңды кішкене істеген, а единственный жаңа не үшін ұнамаған жаңа жер Таймеристің, ана кирді не үшін өлтірген қатты түсіндірмеген, трагедиясы қатты берілмеген. Сол ұнамаған. А так, сізге берілмеді. Художник мықты болды. Түсіндік, кинолар түсіндік, сериалдар түсіндік. YouTube'dan қандай өздеріңізге әсер ететін, сіздерге ұнайтын қандай нелер бар? Каналдар. Каналдар. Вот мынаны канал мощный, мысалы, мына каналды көргенімде мысалы ләззат аламын, мына каналдан пайда аламын, мына каналдан просто жай ғана отырамын деген сияқты. Енді YouTube-ның жері бәрі де YouTube неміз ғой біз. Сіз мысалы қайсысын көресіз көбінесе? Мен енді тұрақты көретінім ол ағылшынша бәрі. Айта беріңіз. Тұрақты деген біріншісі. Екіншісі Veritasium деген. Соң үшіншісі Топлешер. Осы үшеуінше тұрақты көремін дейді. Соң арасында андай мысалға мен қазір ТТБ-шы десең. Қуансынбай деген қалам. Нелерді кен, басқа нелер бар да? Басқа тұрақты көретін бейнелер бар. Бірақ олар менің көбінесе көңіл көтеру үшін немесе бағанасы айтқандай күнделікті жұмыстан бір арылу үшін сол форматта көремін да. Сосын YouTube-та жақсы нелер бар. Өкінішке қарай, мүмкін қуаныш қорай. Қайтадан ағылшын тілінде шетелдегі мектептерде эксперименттер тұр видео көп та. Сіз TED-ді іші көп көресіз, TED-ді нелеріне? TED-ді емес, TED-дің өзін. TED-дің өзін ба? Мысалы, TED Global-дан несі бар, маған айтын кіресінде Surprise Me дегені бар. Бассаң сен бірандай. Оның TED-дің бір жақсы 18 минутта ең бір сондай құнды затты сығып береді. Анда Ideas Worth Spreading дейді, сенің назарыңа лайық, таралуға лайық бейнені береді. Сонысымен күшті әке. Мысалы, бір тақырыпты ізденген кезде қызықты. Ой қалыпты сұрнетін. Сіз қандай нелер көресіз қонышы бірді? YouTube-тан. Сізді көп көресіз ғой YouTube-тан. А, бірдеңе зерттеп отырсыз әйтеуір. Мен де көп дүтті көрдім, Шлемені көрдім, Шлемен мотоцикл жайлы. Жоқ, мен маған YouTube мысалы сізге таңғалып отырмын там, мынау үшін видео там арылу үшін деген. Маған қатты өмір ондай бөлінбейді же там, мынау үшін деген. Маған не де? Бәрі сосын бүйтіп араласып кеткен деп. Жаңағыдай біреу болуы мүмкін, бір ақылды. Соңғы мен қазір көріп жүрген нәрсем, білмеймін. Машина обзорларын қатты көремін алатын кезде. Маған ол қатты маңызды. Мысалы машина алатын болсаң, бір зат алатын болсаң, мен қазір обзор көрмейтін. А бірақ мынау ала саласында, а бірақ мысалы табиғатқа шығатын кезде, оны қолданатын болғаннан кейін, өзің соның потребитель болғаннан кейін қазір қатты көретін болдым. Оны үш. Сіз көріп алдыңыз ба қазір YouTube-та қандай нелерге подписан? Мен біреу есіме түсіп кетті. Smart Everyday деген бар. Бір жігіт сондай тәжірибелерді істеп тұрады. Күнделікті ақылдырақ болу деген сияқты. Оның да тәжірибелері күшті. Қатты қызық. Қандай ма? Есімен. Садгуруды көрдім. Павел Бульдионов. Мына жігіт молодец, қазақстан арлайды. А, мен тағы бірдеңе қосып. Кім деген? Әлімбек Ұлан ба? Красавчик жігіт. Не, Вадим Ки деген бар, беларусьтық. Сол кісіні көремін, қызық. Ұнай ма өзіңізге? Симон Синек сізді жақсы көретін. Саймон Синек. Красавчик жігіт, бұнда көремін. Көп шығады. Бұл молодец бар ғой. Кімді ше көрмейсіз? Тұрар Нойхан ұнайды маған. Анау. Нан, Принсей. Принсейді көремін, мен Принсейге соңғы кездерде бір. Соңғы кезде атпай жатыр. Тұрай метр. Гарри Ви бар. Архитектор. Маған қатты не қылады. На спортмарафон деген қыстың не шығарады бұлар. А, бұрын сіз қатты нені көретін едіңіз ғой? Черняқты көретін едіңіз. Любой шығын кезінде, иә, Big Money-ді айтып отыратын едіңіз. Мынандай мынандай шықты, анау шықты деген. Қызыққа қызықпай кетті. Негізі байқайсыздар ма көбінесе мысалы біраз уақыт көресің да, біраз уақыт қызықпай кетеді, кейін қайтадан сол бір темаға қайтып оралғансың мысалы. Сіз ше, Қоламырза? Не айтасыз, көрермендерге қандай каналдарды көруге ұсынасыз? Мен де қазір қарап шықтым көп екен. Бірақ мен де сіз сияқты жаңағы басында қызығып қарайсың. Ол тақырыптар бизнес, мотивация, психология, продажи, маркетинг. Осы салада мен көп жерге подписан екенмін, көп адамға. Мысалы солардың қатарынан бір қайтып 3-4-5-ін айтыңызшы, үздік өзіңіздің көруге мысалы маркетингке білеміз, сіз қатты қарайсыз мысалы өзіңізге ұнайтын каналдарыңыз несі? Big Money. Сосын Садгуру, потом Марлан Сейсенбай, Федоров влогты көремін. Андрей, иә? Федоров. Исқақты көремін. Осыларды кеңес бере аламын. Маған мысалы қарап отырмын, Майндвэллидің қарайды екен. Көбінесе медитациялық, медитациялар үшін, исцеляющий медитациялар көбінесе тыңдайып, кейде болады, таңертең тұрған кезде медитацияларға арналған өзім. Өйткені YouTube-та көп әртүрлі. Өйткені бір медитация мысалы кейде мені жалықтырып жібереді да. Сол үшін ауыстырып отырамын мысалы медитацияларым бірге. Одан кейінгісі міндетті түрде жаңа ғана кім маған қатты ұнайды, Гордонның интервьюларын қараймын. Одан кейінгісі, иә, в гостях у Гордона деген. Одан кейінгісі русские нормы деген бар.
кейде ұнамайды ана кішкене жүргізуші бірақ қонақтары бір терең жақсы қонақтар шақырады міндетті түрде кімді көремін одан кейінгісі Марғұн ағамыз қарап отырамын үнемі өйткені Марғұн ағаның ойлары нелері мысалы Марғұн ағаның каналын подписанымын бірақ маған канал ұнамайды өйткені жүргізетін адамды қатты жүргізеді деп ойламаймын бірақ Марғұн ағаға интервью берсе біреуге бірақ міндетті түрде мысалы мен міндетті түрде жаңағы Өзбекстанға берген интервью қатты ұнады мысалы әр интервьюларын қараймын да былай өз жеке маған адам отырып жеке айтады ғой сол кезде білмеймін қатты өтпейді прямой халықаар а былай осылай интервью сөйлесіп жатқан жерлерде болатын болса интервьюер ашатын шығар иә интервью барысында мүлдем басқаша өзгереді да ойы мысалы Гордон екінші интервьюінде жақсы ашқан ғой Марғұн ағаның иә Гордонның екінші интервьюін мен бірінші рет көрдім өйткені ана жердегі ақпараттың соншалықты ауырлығы менің миыма өте нагрузка болып кетті кәдімгідейші сол қатты әсер еткендерінің бірі болды осы жайында сұрайыншы киноны немесе осындай бір заттарды қайта көру қаншалықты қайталануы мүмкін қанша рет қайта көруіңіз үлеріңіз мүмкін мен өмірімде екі ақ па үш ақ фильмді қайта көргенмін біріншісі жақында нені көрдім гештальт жабу үшін «Дьявол носит Праданы» қайтадан көрдім сөйтсем мен әсер еткендей қатты фильм емес екен один плюс один үш рет көрдім один плюс один прям маған ұнайтын фильм екіншісі джентльмен екі рет пе үш рет көрдім джентльмен прям қайта көру керек па сонда жоқ көргің келсе де жоқ мен бұрын негізі фильмнен вообще егер фильм көретін болсаң как смотреть фильм деген бір өзі бір өнер бар бар ғой курс бар ғой иә курс бар дұрыс па фильмді қалай көру керек деген ше ол режиссер ретінде қарасаңшы қарапайым иә то есть ана егер шынымен де бір өзі бір деңгейлер бөлінеді ғой мысалы үшін там көп жерде бірақ фильмді қалай көру керек екенін көрсең вообще басқаша сонда екінші рет көрген кезде басқаша өтуі мүмкін ғой уже мынаны қараңыз мына затты қосылайын кезінде ана клуб Борецкий деген болды ғой цезарь кинотеатрында ұйымдастыратын мен түркияда жүргенде ол болды да бара алмай қалдым да мен сол кезде баратынмын бір рет барғанмын андай мүлдем басқаша көресің киноны көресің ана талдауда кино мүлдем басқа қырынан ашылады да неге қайта көруге қатысты гарвардтан мынандай бір қызық логикалық тапсырма бар қалжың ретінде құрастырылған шампунь бар ғой соның сыртындағы нұсқаулық дейді да қалай қолданасың басыңды сулайсың ананы жағасың жуып тастайсың басыңды қайтадан сулайсың қайтадан жағасың қайтадан жуып тастайсың деген сияқты ше қандай қателік бар дейді да осы жерде екінші рет жаңағы сулау деген артық дейді өйткені сен бірінші жуғаннан кейін басың су болып тұр ғой дейді да и осыдан олар мына түйінді шығарады да адам бір контентті кітапты болсын киноны болсын екі рет көре алмайды қай жағынан мысалы сіз көрдіңіз сіздің миыңыз бар мысалы сіз бір киноны немесе жаңағы сериалды көрдіңіз сіздің миыңыз өзгерді ғой сіз әлемді қабылдауыңыз өзгерді сіз енді қайтадан көре алмайсыз да неге өйткені сіз енді көріп жатсаңыз басқа құланда көріп жатқаннан басқа ми ғой көріп жатқан а бірақ көресің ғой ол кино әсер етпеген болуы мүмкін да а жоқ а менікі не технический часть тұр ғой мен жоқ мынандай ғой сіз екінші рет көресіз әрекет күйінде бірақ сіз мүлдем басқа қырларын көре бастайсыз ғой басқа нюанстарды басқа детальдарды байқайсыз жоқ фильм онша емес болса көре алмайсың оны то есть фильм онша емес болды бірақ ұнаған фильмдер болса қайтадан көрсең ана фильм басқаша ашылады да маған эмоция үшін көру мүмкін да сол кездегіше сезген один дома сияқты ма соны қайтадан сезіну үшін мысалы жаңа жылдың алдында один доманы көрген сайын сразу же кішкене балалық шақтар еске түсе бастайды деген сияқты ғой менің атым қожаны көре беріп жүрдік қой онда ол кезде таңдау болмады ғой апта сіз уже амал жоқтың телевизор болған үшін көрдіңіз да өзіңіз іздеп көрген жоқсыз ғой қазір іздеп көруге болады менде мынандай сұрақ болса қараңызшы енді кәсіпкерлік бизнес ол жарайды түсінікті бірақ сіздерде ол роль ғана емес қой басқа рольдарыңыз да бар ғой ол жағынан кино көмектесе ма көмектеспей ма қандай роль мысалы мысалы жар ретінде әке ретінде мелодрама көру керек қой сонда жоқ мен көргіңіз деп жатқан жоқпын жалпы ол жағынан көріп ол жақтан образ алған кездеріңіз болды ма болмады жоқ менің әйелім айтқан бір қанығаны однажды в Нью-Йорке дейді ма бір нәрсе киноны көрші пожалуйста деді да көрші деді пожалуйста қыздардікі ма жоқ однажды в Нью-Йорке жоқ или көрмегенсіз ғой фильмді жоқ бір нәрсе нью-йоркта бір не бір пара туралы да көрші деді мен бүйтіп отырып көргім келді бірақ көре алмадым мысалы маған соңғы кезде мысалы мені мазалайды балаларыма көп уақыт бөлме алмауым мысалы көбінесе мысалы үлкен кісілер жаңағыдай адамдар қалай сол вопросты қалай шешеді екен қызық та маған ше мысалы мен Forbes-та арнайы жаңағы онлайнда бар правила денег деген бар да үлкен үлкен жаңағы табыс тауып жатқан адамдар ақшасын қалай жарататынын бөліседі сол маған қызық өйткені ақшаң пайда болған сайын қалай жарату соны жарата алу дұрыс па дұрыс емес пе деген сұрақтар туындайды ғой тура сол сияқты бала шағама қатысты сондай вопростар бар да и маған кеше кімдікі қатты ұнап қалды джефф безостікі ше мен дейді ерте жатамын ерте тұрамын дейді сол ерте тұрған кезінде біраз уақыт ерте тұрған ұнайды ойланамын екіншіден балаларым мектепке кеткенге дейін солардың бірі таңғы асқа ішкенін жақсы көремін и бірге уақыт өткіземіз дейді сол сәт ұнайды дейді а мен осы мәселені еш ана не істей алмай жүргенмін да ұйымдастыра алмай жүр едім кеше жақын барған кезде менің балаларым ұйықтап қалады таңертең олар садикке кетіп қалады деген сияқты мысалы
Бір пәтер тұрып көрсетіп жүрсіз. Иә, иә, одан айта кешке жақын балаларым өткізгеннен көр, таңертең өткізейін деп шештім да, қазір ертерек тұрып солармен бірге. Тамаша. Білмеймін, маған сол кезде әр адамның поисках. Мен поисках счастья. Не туралы? Крис Гарднер деген кісі туралы, кім түседі? Уилл Смит түседі, ана баласы. Чемодан ұстап жүрді. Иә, кішкентай баласы екеуі туралы. Бая көрем. Баяда көрем, қазір свежий немен жоспарланып жатқан жоқ қой. Қатты әсер еткен баласы екеуі жүріп, жаңағы анау үй жоқтардың үй жоқтардың екеуінің арасында. Ана кім еді, жаңағы бір Питтің ойын фильмі бар еді, жаңағы бейсбол бір нәрсе болып қалады. Манибол, бірақ ана человек, который изменился орысшасы. Соны үш рет пе көргем? Сол фильмді екі рет көрдім. Ана неден жалпы жаңа неге байланысты ғой? Фильмдердің негізі бар ғой, білмеймін, кейде сен білмейсің ғой. Мен мысалы үшін мен былай көретін фильм көресің, мысалы қазір кейбір кісілер көріп отыр, қарайды, көруі мүмкін. Бірақ мысалы үшін мен неде удачно түсірген фильмдер болды, мысалы үшін келесің де бір рейтингіне қарап көресің ше, рейтингіне қарайсың, топ бірнәрсе фильм дегенше өтпейді, қабыш өтпейді, өтпейді, бірақ арасында кейбір көресің, бір жемшужина фильмдер болады, ал мысалы үшін несмотря ни на что слой тауып алған фильм мысалы үшін. Мына мысалы рейтинг бойынша Шоушенке қызық иә киносы, историясы. Шоушенк, кстати, Шоушенке бұл сценарий жазудағы классика болып саналады ғой. Ең қызығы классика ше, мысалы береді ше. Ең қызығы оны орысша көрсеңіз түсінбейсіз. Негізі толық мәні ашылмайды да. Ең қызығы Шоушенке вообще басында қабылданбаған аудиториямен. 10 жылдай ма, 20 жылдай ма рейтингте жоқ. Рейтингте мүлдем болмаған, и алатты аяқ астынан бір уақытта ең мықты фильмдердің қатарына кіріп кетеді. Жүздік, ең үздік. Көп нені қарасаңыз топ 3-те ғой, бүкіл рейтингтер бойынша. Мен оқыған кітапта топ 1, то есть не сценарий жағынан, сценарийдің гениальность жағынан прям фильм. Фридманның несе, Морган Фридманның несі күшті рөл ойнаған. Redemption. Примерно біраз салқылатты көрейін, мырзалар. Фильм жайлы бүгін біраз адамдарға ана шынмен біраз айға көруге тұрады. Кімге списігін жасақ бола ма? Жоқ, қазір не істеген сайын бізде шығарып қойды бәрін айтылып отқан кезінде ше. Тізім жасап. Мен бір кинолармен бөліссем бола ма? Жаңағы рольдерге қатысты. Маған қатты әсер еткен кинолар бар да, мен соңында қосылғанын кешірім сұраймын. Мысалы, жар ретінде күйеу ретінде өзің роліңді толыққанды түсінуге бір көмектескен кино бар, бірақ ол жерде андай енді діни несі бар, бір андай фильтрмен көру керек. Біздің діннен емес та, бірақ мәні күшті. Огнеупорный деген. Ананы көрген кезде жаңадан үйленген кезімде күшті түсіндіреді да. Мысалы там әке шеше болатын болсаң, ата ана ретінде көруге қатты әсер еткен кинолардың бірі ол көркем фильм, ана бірнеше сериядан тұрады, Summer Hill деген. Ютубтарда бәрі енді ютубта. Одан кейін несіне мысалы там балалармен көруге болады, енді кино фильмнің ішіне кіреді ғой ол да, мультфильмдер. Душа. Ең қатты әсер еткен жан, сол душа, оның алдында несі, Inside Out деді, головоломка деп берді ғой. Қызығы бұның бәрі EV-де қазақша бар. Қоймашы. EV-ге кірсең, осы кімдердің жаңағы болашақпен аударылған ненің кинолардың бәрі қазақша тұр да. Мұғалімдерге, енді мұғалімдер кім? Ол айты ба, Рон Кларк. Иә, Триумф, история Рона Кларка, енді ол. Рон Кларк прям, мен есіме түсіп қазір ғой. Майкл Джордан мықты фильм ғой негізі, мұғалімдер үшін бар ғой. Мұғалімдер үшін иә, мен сол ана жаңағы негізінде 2013-те ма көрдім, шабыттанып фейсбуктан Рон Кларк тауып алып жазғанмын ғой. Мен де жазғанмын ғой. Иә, ол кәдімгі жауап береді. Қазақстан көп адам ғой. Кейін хабарласып ол айтады маған, өте көп адам жазады дейді да сол кинодан кейін. Менде мұғалімдердің рейтингінде үшінші орында да сол фильм. Қанша орында? Екінші орында. Freedom Riders. Писатели свободы. Мен де көрдім. Иә, Писатели свободы қатты әсерлі фильмдердің бірі. Рон Кларк бірінші орында. Негізін тағы бір фильм нені қосуға болады деп ойлаймын, Учитель года. Райан Рейнольдс түседі, ол фантастика, бірақ оқылдап сондай бір жақсы екен. Ана папасы не болатын ба? Атасын ба? Атасы жыл сайын 40 жыл мұғалім болады, осы баласы болатын ба? Иә, сол бір нені алмасам. Неше, Амир ханның екі фильмі бар ғой, маған қатты ұнайды. Три идиотадан көр, не күшті. Звездочка на землесі күшті. Землесі, иә. Ана педагогикалық жағынан. Три идиота, ол да педагогикалық элементтері бар, бірақ жалпы идеясы күшті да. Мен бізде мұғалімдер көп, қазақстанда 400 ба, 300 ба мұғалім бар. 400 мұғалім бар. Осы 5 фильмді көрсе, біраз педагогикасы түзеліп қалады негізі. Кеп қалады, бір жақсы. Өткен жылы карантинде ауылға барып, бір әпкем мұғалім да, не сұнасың, қалай дамытуға деп, мұғалімдер қандай кітап оқуға кеңес бересің, қандай фильмдер деп, жаңа екі фильм, Амирханның екі фильмін көрсетем. Үш сағат. Иә, соны көріп алып, өткен тағы жазады, тағы бармасын деп мұғалімдерге жайлы. Қолдан десеңші, қайтадан көріңіз дейді. Жоқ, мұғалімдерге, мен мұғалім болдым ғой, осы Рон Кларктың өзімен ақ мен бір жыл бір фильммен келдім ғой.
ана Dead Poetry Society маған енді қатты түсіндім. Мен неше жылдан қатты өткен жоқ маған. Не, жақсы кино. Со жаңа Общество мертвых поэтов. И сен ана кино кім Мэтт Дэймон түсет, Бен Аффлекпен бірге. Оның да қазақшасы бар негізі. Да? Иә, Данышпан Уилхантинг деп Қазақстан телеарнасы аударған. Ол жерде мен науқаттан қалдырған диалогтар ауыр да. Сосын ойлайсың да, ана жерде балалар сөйлесіп отқан, кейіпкер ойнап отқан балалар 16 жастағы балалар да. Сөйлесің, ол сценарий ғой, содан кейін олар сонда ауыр диалог айтып отыр, негізі өмірде айтпайтын шығар деп ойлайсың. Бірақ сол ойнап отқан Бен Аффлек пен Мэтт Дэймон өздері сценарист те, сол киноның 16 жастарына жазылған ғой сол киноны. Сценарийін, өте нелерін бір. И Нина жастарға, мысалы жаңа мансаптық дамудың алдында тұрған нелер болса, нені ұсынатын едім? Мансап қазақ войн. Карьера. Карьера дамыту. Мирный войн. Карьерасын басын тұрған адамдарға қандай? Мирный войн. Мирный войн. Не тұр ғой, көрген жоқ ма? Бұл жерде ана мотоцикл. Гимнастик туралы болады. Мықты несімен, сіз жерге ана кімнің мотоциклі болады ғой. Учительдің ше, несінше. 21 деген фильм. Сократ. 21 деген фильм маған қатты өткен. 21 ә, қызық қалды. Прям математикаға, логикаға. Күшті фильм. Прям. Анау жатты жұмбақ бар, сол жұмбақ түсінген. Бетейші... Чудо деген кино бар, ол да күшті. Сол 21 деген фильмде жұмбақ бар, үш не болады ғой. Соны кім түсінді, түсінсе жазсыншы маған, қызық болады, бәрі етейші, ана прям... Қайсан үш таңдаудан жасайтын ба? Не үшін олай екен, көп, иә, бұл түсініп тұр, бірақ прям логикасын түсінген адам болса, негізі өмірде прям қатты болмайтын нәрселердің бірі деп ойлаймын. Рационалды ойланасың ба, эмоционалды ойланасың ба деген. Көретін фильм көп екен, сіздерге қарап отырып. Мен өткен жылы... Біраз айтылмай қалған сияқты негізі? Иә, өткен жылы карантинде өте қатты болды менде. Қазір тем более қазір бәрінде біраздың адамдар жұмыста карантин болып отыр, не болып отыр. Қатты көп сериалдар, нелер көрдім. Қазір олар айтсам ауырып кетеді. Тұрайын ба? Ана шы, Мир Дикого Запада деген. Қиын-қиын. Оны айтсам. Черное зеркалоны айтсаң, оны көп қой, қауіпті. Черное зеркалоны ата-аналарға көру керек бір сериясы бар. Төртінші сезон, екінші сериясы Архангелді. Жаман кино көру деген сұрасыздар, иә? Ғұмырында сіз таңғалып отырсыз кәдімгідей? Жоқ, мен осы сіздер айтқандарыңыздан мен бір 40% көрген шығармын, болды. 60% көрген жоқпын. Жартысынан көбін көрген жоқпын. Андай да болуы мүмкін. Сіз көрген кезде мен ана көргем деуіңіз де мүмкін да. Жоқ, мен негізі кино көп көрмеймін шын. Бірақ бұл енді бұл шығарылым бізде көбінесе мына фильм көргісі келетіндер, фильм арқылы көбінесе визуалдар ма олар көбінесе? Жалпы бейне контент тұтынатын адамдар. Иә, бейне контент тұтынатын адамдар үшін біраз пайдалы ақпарат бердік деп ойлаймын. Өйткені фильмдер айтылды, сериалдар айтылды, YouTube каналдар айтылды, иә, әрқайсына қатысты. Сондықтан пайдаланыңыздар, өмірлеріңізді жаңартыңыздар. Жаңағы айтқан сериалдың бәрін тізімін жаңа бүкіл эфирді қайтадан қарап шығыңыздар, түсінбесеңіздер. Өмірлеріңізді қолданыңыздар, өзгертіңіздер, дамыңыздар. Конкурс жоқ. Бүгін конкурс жоқ. Біз қазір негізі Алматы емеспіз. Е, Алматы емес. Біз қазір не дейміз? Алтай тауларында жүрміз. Алтай тауларында жүрміз. Құдай қаласа ертең арғыны келеміз. Пока Алматыда. Екі күннен кейін. Екі күннен келеміз. Сондықтан біз қазір Алтайда жүрсек те өзіміздің голограммамызды жаққа жіберіп міне осы тікелей осы видеоны түсіріп түстік. Рахмет мырзалар, біраз пайдалы ақпараттарын бөліскендеріңізге. Ал құрметті оқырмандар, сіздермен келесі бағдарламада жүздескенше. Сау болыңыздар.